Тиффани есімді әйел сүйіктісінің жұмысқа әрекетін қулықпен біліп алды. Ол айна арқылы ер адамның өтірігін ашып берді. Желі қолданушылары бұл жайында түрлі пікірлер жазуда. Тиффани есімді жел қолданушы желіде ерекше қулық айтысын айтып берді. Ол өз сүйіктісінің жұмысқа әрекетін біліп қойған әйел мұндайда айнаның таптырмас құралы екенін айтады. Сүйіктіміз екеуміз бір-бірімізге қарама-қарсы диванда жаттық. Менің аяғым оның басының жанында жатты. Аяғым мен айна қысып алдым да, оны телефонына не қарап отырғанын тексеріп көрдім. Ол жалаңаш қыздардың суретін қарап жатыр екен. Мен одан не көріп жатсың деп сұрадым. Экзотикалық көліктерді қарап жатқанын айтты ол. Ол өмір бойы сондай көлік алғысы келіп жүргенін айтты. Мен оның әрекетін соңына дейін бақыладым. Кейіннен оның өтірік айтқанын бетіне бастым. Сіздерде осындай жағдай болды ма деп сұрады ол өз көрермендерінен. Көптеген жазушылар әйелді байсалдығы үшін мақтады. Солардың бірі былай деп жазады. Құдай-ау, қалай сабырлы болдың. Сен үшін қатты уайымдадым. Қаным қайнап кетті. Нәпсі сатқындықпен бірдей. Тағы да бірі былай деп жазып өтті. Бұл опастық емес, айтатындар үшін мен бас айтқым келеді. Кейбіреулер үшін бұл сатқындық. Әртүрлі адамдар әртүрлі әрекеттерді сатқындыққа балайды. Бұл алдау емес, бірақ адамды сыйламау деп білемін деп жазды тағы да бір желі қолданушысы. Басқа қолданушылар ер адамның әрекетінен еш ерсілік көрмеген. Жігіттер әйелдердің, қыздардың суреттерін көргенде, қыздар немесе әйелдер неліктен жынды болып кетеді, осыны түсінбеймін. Өзіңізге деген сенімділік соншалықты жетіспей ме? Күйеуімнің мұндай контенттерді көріп отырғанына мән бермейтін тек мен ғанамын ба деп жазады желідегі қолданушылардың бірі. Құрметті көрермендер, сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Бұл жайында не ойлайсыздар? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.